Рамазан Стамғазиев станоктан жаңа шыққан домбыралардың сапасына үңілді. Әлеуметтік желінің шырмауынан әрең құтылған Азия тобы шығармашылыққа ден қойды. Ақын Карина Сәрсенованың туындылары Беларусь елін таң қалдырды. Армағайын, хедлайнердің бүгінгі шығарылымында осы сында айтулы оқиғалардың жай жапсарын біле аласыз. Сондай-ақ, бүгіннен бастап біз сіздермен сағат 20:55-те қауышатын боламыз. Ұлттық өнерді дәріптеушілер көне аспаптардың заман ағымына сай түрленуіне қарсы. Бұл туралы Дәркембай Шоқпарұлының 70 жылдығына арналған жиында айтылды. Толығырақ тілшіміз тарқатып берсін. Мен ойлаған бұл дәкеңді ешкім еске алмайтын шығар десем, жоқ, Наулжанға рахмет. Елімізге танымал өнер қайраткері Дәркембай Шоқпарұлының жұбайы Балжан Бастаубайқызы белгілі этнограф ғалымның мерейтойы атаусыз қала ма деп алаңдаған. Бірақ ұлтты өнерді қастерлеушілер бұған жол бермепті. Кезінде қазақтың көне аспаптарын қайта тірілткен шебердің 70 жылдығын Алматыдағы Ықылас дүкені атындағы музыка аспаптар мұражайы шама шарқы келгенше атап өтті. Алматыдағы ұлттық аспаптар мұражайы ашылған тұста Дәркембай Шоқпарұлы талай дүниелерді жасап берген. Солардың бірі мына домбыра. 80 жылдары шабылған қос ішекті аспап әлі күнге дейін мұражайдың құнды жәдігерлерінің қатарында. Осы күндері нағыз домбыра жасайтын шеберлердің тірлігіне дәкеңнің жұбайы сын көзбен қарайды. Алдымен эскизін сызып алып, содан кейін размерлерін, өлшемдерін жасап алып, содан кейін барып сызып жасап, қашаумен қашап домбыраны. Бұны бір күн емес, екі күн емес, кәдімгідей шауып, кішкене кептіріп қояды. Сөйтіп ұзақ бір жұма, он күндей жасады ғой деймін. Қазір айтады ғой, бір күнде бір домбыра шаптық деп айтады, мен соған сенбеймін. Бүгінгінің кейбір домбыра жасаушылардың шеберлігіне ұлттық өнерді дәріптеп жүрген Рамазан Стамғазиев күмәнмен қарайды. Сондай-ақ, ел ағасы ұлттық аспаптарда заман ағымына қарай өзгеріп жатқанын да айтып өтті. Көптеген домбырасын қазір осы музейден қарасаңыз, 9 пернелі болып келді. Олардың көптеген қашаған пернелері бар, арасынан әлгі жылжытып қоятын сондай. Ал енді қазіргі домбыраларды, енді жаңағы ауқымын кеңейтті деп отырмын ғой, 19 перне салынған. Дәркембай Шоқпарұлы қазақ қол өнерін дүниежүзінің түкпір-түкпіріндегі халықтар назарына да ұсынған. Мәселен, 1982 жылы Нью-Йоркте халықаралық сауда орталығында қазақ декорациялық қолданбалы көрмесіне этнограф ғалымның қолынан шыққан дүниелері қойылды. Дәркембай Шоқпарұлының қолынан шыққан дүниелер осы күндері халық мұрасына айналған. Осы музейде сол кісінің қойған музыкалық аспаптары бар, домбыралар, домбыра бар, шертер бар, қобыз бар. Сол кезде жасаған сол аспабы осы музей сахнасында қазір шығып тұрған жай бар. Мынау көрсеңіздер, осы жерде тұр домбыра аспабы, шертер аспабы, жаңағыдай қобыз аспабы музейдің өзінде тұр қазіргі таңда. Соған сол аспаптарын осы музей сахнасына шығарып, сол аспаптарын бүгін дыбыстандырамыз. Біздің енді басты міндетіміз сол енді музейдің. Негізгі еңбек жолын Алматы облысы Еңбекші Қазақ ауданында бастаған шебердің қасиетті өнерді дәріптеуде сіңірген еңбегі шаң теңіз. Айша Төленді, Тимур Нұғманов, хедлайнер. Әрғырай кеттік. Беларусь елінің тұрғындарын Карина Сәрсенованың туындылары таң қалдырды. Жақында Минскте өткен кітап көрмесінде ақынның шығармаларын елімізден арнайы алдыртып, оқитындар табылған. Әр түрлі тақырыпты қамтыған автор шығармаларының оқырмандарына несімен ұнағанын өз айтып берсін. Ақпан айында Минскте 23-ші халықаралық кітап форумы ұйымдастырылды. Беларусь ақпарат министрлігінің қолдауымен жүзеге асқан көрмеге бірнеше ел қатысқан. 23-я Минская международная книжная выставка ярмарка объявляется открытой. Шараға қонақ ретінде Ресей, Украин, Қазақстан елінің азаматтары келген. Кітап арқылы өз елдің жетістіктерін жеткізе білген қонақтарға арнайы концерттік бағдарламалар ұсынылған.
Жәрменкеге елімізден ақын Карина Сәрсенованың шығармалары арнайы алдыртылған. Психологиялық, философиялық секілді түрлі саланы қамтитын жазушының туындылары шетелдік оқырмандардың да қызығушылығын арттырған. «Өмірім сен үшін» атты кітабымды ғылыми танымал эсселер жиынтығы десем болады. Ішінде психология мен философиялық ойлар қамтылған. Алайда бұл еңбек көркем әдебиетке де фантастика жанрына да жатпайды. Қаламгердің «Қорғаушылар жолы», «Періште жүрек 2» туындылары ерекше сұранысқа ие. Таңдаулы жинақтарды жазу барысында автор түрлі ізденістер мен қиындықтарға тап болған. Бұл кітап менің жылдық жас өнерпаздармен бірге атқарған жұмыстарымның куәсі. Әсіресе КС Продакшн орталығының мақсат міндеттері түгелімен баяндалады. Осы кітапты жазу барысында ойыма түрлі шығармашылықтың идеялар келді. Нәтижесінде туынды желісі бойынша кино түсіремін деп шештім. Әр түрлі жанрда қалам тербегенде ұнататын жазушының алдағы уақытта жаңа кітаптары жарық көрмек. Нигара Мақсатқызы, хедлайнер. Болат Аюханов шәкірттерін талғанша билетпек. Танымал мэтр өзі құрған театрының 50 жылдық мерейтойына күні-түні демей дайындалып жүр. Бұл кешке орай балет шебері ізбасарлармен бірге дайындықтарын пысықтауда. Толығырақ тілшіміз тарқатсын. Елу жылдың ішінде Алматының жас балеті репертуары бай, шеберлігі жоғары би ансамбліне айналды. Болат Аюхановтың жетекшілігімен құрылған би театры әлемдік балет ұжымдарының ең үздігі саналатын алғашқы ондығына еніп отыр. Өнер майталманына ұжымның жаңалыққа құштарлығы, кез келген қойылымның бүге-шігесіне шейін дәл нақтылығы маңызды. Соның арқасында ансамбль шетелге де, республикамызға да кеңінен танымал. Биыл біздің ұжымға 50 жыл, Алматының жас балеті ретінде танылды. Дәл қазір мен көрермен ретінде емес, әртіс ретінде уайымдап отырмын. Себебі осынша жылда бізде жетістік те, қуаныш та, жеңіліс те болды. Біз барлық кезеңнен өттік. Балет өте қиын өнер. Оған шыдас бере алатын адам ғана келе алады. Театр жарты ғасырлық ғұмырын алда аста төк той етіп атап өтпек. Бұған дайындық жұмыстары де қазірден басталған. Мерейлі күнге орай өнерлі топ халықтың сүйікті спектакльдердің бірі Кармен қойылымын сахналауды жөн көрген. Халық әртісінің еңбегіне таланты жастарды қолдап демеу болғанына көрермендер де дән риза. Балет өнерінде қазақтар өте сирек кездеседі. Болат Аюханов көптеген таланттыларға жол ашты десек болады. Мен оның би ансамблінің өнерлеріне, дарындылықтарына тәнті боламын. Өте керемет билейді. Болат Ғазизұлы жетекшілік етіп отырған би театрының алдағы уақытта бағындырар белестері көп. Нигара Мақсатқызы, Тимур Нұғманов, хедлайнер. Төреғали мен Дастан арасындағы түсініспеушілік «Жігіт болсаң, шық бері» деген әңгімемен тынатын түрі бар. Әріптесіне сын айтамын деп басы дауға қалған Дастан Оразбеков өзін қойып енді өзге топтың шығармашылығын мықтап қолға алған. Шоу және той бизнестегі соңғы дәйекті ақпараттар келесі кадрде. Соңғы уақытта азиялық жігіттер әлеуметтік желінің шырмауына түсіп қалған болатын. Әншілер әнін қойып, вайн жасаушылар қатарына да қосылды. Артынан топ мүшелері микрофондарын ешбір дүниеге айырбастамаймыз деп ант су ішті. Бұл сөзін олар жаңа әндерімен дәлелдемек ойы бар. Соңғы жаңалық, құдай қаласа, тәтті қыз деген керемет әнімізді жақын арада паш етеміз. Ринат Зайтовтың сөзіне жазылған Анатолий Каптайловтың тәтті қыз әні, құдай қаласа, жарыққа бір ай көлемінде шығып қалады. Шамшырақ дуэті шығармашылығын шетелде шыңдауға ден қойды. Қос өнерпаз қысылтаяң уақытта көрші елге барып, қалтаны қалындатсақ деп отыр. Бұйырса көктемде Ресейге қайтатпен кетіп жатырмыз. Бұл жақта да біздің қазақ, өзіміздің қазақ бауырларымыз бар екен. Жалпы қазір әлеуметтік желі дейтін жақсы болды ғой. Сол жерден біздің әндерімізді тыңдап, сүйіп тыңдайтын көрермендеріміз табылған екен. Аллаға мыңдап шүкір. Сол адамдар бізге ұсыныс тастап, өздері концерт істеп беретін болды. Бүгінде Асылбек пен Ұлмекен Ресей көрерменінің көңілінен шығу үшін алдағы кештерінің дайындығына қызу кіріскен. Ресейде мына қазақ өнер адамдарды біртүрлі ерекше сыйлайды. Ресейде біз талай жас кезімізде талай тойға барғандық. Бұл жерде Ресейде өнерді өте қатты бағалайды. Сондықтан
концерт жақсы болады деп ойлаймын. Бұрынғы әндеріміздің ішінен таңдаулы әндерімізді және де жаңа әндерімізді жазып жатырмыз, дайындап жатырмыз арнайы концертке. Тити және Турки сынды топтарды тәрбиелеп, үлкен сахнаға шығарып жүрген Дастан Оразбеков бүгінде уақытының көп бөлігін шәкірттеріне емес, жеке шығармашылығына арнауды мықтап қолға алған. Күзде Астана қаласында үлкен өзімнің жеке шығармашылығымды берсем бе деп отырмын. Бұл жылға туындымызда көп, жаңалығымызда көп алып келер. Алайда жігітке жет өнерде аз деп білетін Дастанның мешін жылға жоспарлаған жұмыстары мұнымен бітпейді. Аптаның аяғында өзімнің жаңа бейне баяндарыма кірсейін деп отырмын. Бір емес екі бейне баян түсіреміз бірден. Жаңа екі туындымыз бар. Біреуі заманауи әндердің бірі болса, біреуі бір насихатпен орындалатын әндердің бірі. Сондықтан да бар ойымыз халқымыздың ойынан шығу, жүрегін жаулау. Отағасылық міндетпен әкелік парызды бірінші орынға қойған Ерболат Құдайберген қазіргі таңда сахнаға тың туындыларын паш етуге асықпайды. Дегенмен жастардың сүйіп тыңдайтын рэпері қолын қусырып отқан жоқ. Әнші қол қалт еткенде қалам сермеп, қоржынын жаңа әндермен толтырып жүр екен. Жазу оңай, көрсету қиын қазір. Баяғыда мысалға жылына мен 15 өлең жазсам, 20-ға дейін жазатын. Қазір жылына 10, 8 максимум осылай болып жатыр. Айдана Құрманғали, Тимур Нұғманов, Headliner. Гүл сатушылардың қолы жүретін күнге аз уақыт қана қалды. Үйткені 8-ші наурыз мерекесі қыр астында. Халқаралық әйелдер күніне орай, қалтаңыздан бір тиын шығындалмай-ақ, жақындарыңызға сыйлық жасағыңыз келе ме? Онда Headliner-ның арнайы науқанынан қалыс қалмаңыз. Байқау шартының егжей-тегжейін тілшіміз тарқатсын. 8-ші наурыз халықаралық әйелдер күні. Көктем мезгіліндегі орны бөлек, алғашқы мейрам өмірдің гүлі, көңілдің жыры, сондай-ақ әр отбасының алтын діңгегі болған нәзік жандылар бұл күні өздерін ханшайым сезінетіні өтірік емес. Әрине, егер жылына бір рет келетін аналар мен арулардың мерекесін елеп, ескеріп, ерекше көңіл бөлетін ер азаматтар болса, айтулы датада жақын жандарды құттықтап, сыйлық жасау шексіз махаббат пен үлкен сыйластықтың белгісі. Сондықтан құрметті серілер, сұлулардың қуанышына ортақтасып, керемет көңіл күй сыйлаудың реті келді. Бұл тұста Хит ТВ арнасы сіздерге көмекке келмек. Біріне әже, біріне ана, біріне асыл жар, енді біріне қарындас саналатын әйел затымен жасаған селфи суреттеріңізді, вайн видеоларыңызды Хит ТВ сен сұлу хэштегін белгілеп, әлеуметтік желіге жүктеңіз. Only hate the road when you're missing home. Ең үздік саналған селфи егері арнайы әзірлеген сыйын өзінің жақынына тарту ете алады. Ендеше дәл қазір ұялы телефоныңызды қолға алып, өзіңіз жақсы көретін нәзік жандымен селфи жасаңыз. Ал суретті Хит ТВ сен сұлу хэштегімен белгілеп, әлеуметтік желге жүктеңіз. Сайыс басталды. Айдана Құрманғали, Headliner. Headliner-ның қызықты сюжеттерін YouTube-тан көріп біле аласыз. Сондай-ақ, Instagram-дағы aykhula.hittv.kz парақшасынан да оқуға болады. Әзірге осы, көріскенше күн жақсы.